жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез ноқта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Мына балақай көп сөйлегенді ұнатпайтын. Бірақ мектепке барғанда сатиралық өлеңдер жазып көзге түседі. Юморға жақын баланы өзі құралпы достары жақын тартып көрген. Бірақ уытты тілдің иесі не спортқа, не ойынға қызықпайтын боп шықты. Спортқа қызықпайтын, ойынға жоқ ойшыл баланы қатарластары шал деп келекететін еді. Қалай, мына бала шалға ұқсай ма? Бәрі былай басталған. 1927 жылдың көктемгесі. Габриэль Элихио Гарсия мен Луиса Маркестің отбасында бесік тербеледі. Луиза шеше бесік жырын айтып отырып, олын Габита деп еркелетіп қоятын. Көп ұзамай Габитаның әкесі жолға шығатын болды. Әрине, өзімен бірге Луисаны да ала кетеді. Оның қызмет өсті. Фармацевт әке ауылдан қалалы жерге көшіп, үлкен дәріхана ашқысы келеді. Ендігі жерде Габитаға бесік жырын Луиза айтпайтын болады. Мұны өмірден бейхабар Габитаның осылайша өзіне ғана тән өмір жолы қалыптасып жатты. Габита деген әлгінде ғана айтқан қатарластары шал деп келеме жеткен жазушы Габриэль Гарсия Маркес еді. Басқа балалар сияқты ол да көп ойнағанды жақсы көретін. Бірақ бәрінен бұрын атасы полковник Геринельда Маркестің алдында отырып алып, оны мұны сұрастырып, ауыз жаппайтын. Сөйлеп отырып, сурет салатын. Салғандары тәп-тәуір болатын. Луиса Сантьяго Маркес. Аракатака қалашығы. Маркестің балалық шағы өткен жер. Жазушы нағашы атасымен әжесінің қолында тәрбиеленеді. Полковник ата сөз марет, әңгімені жақсы айтатын. Тіпті жиенінің сұрақтарына жауап бере алмай қалса, сөздік ақтарып кетуден жалықпайды екен. Доня әже де тегін емес. Маркеске мистикалық шығармаларды сол доня әжесі естірткен тыңдатқан. Кешегі күнге қарап, өмір өтіп жатыр деп ойлаймыз. Жоқ, өмір деген өткен шақ емес. Өмір естен ешқашан шықпайтын ең қымбат естеліктер. Габриэль Гарсия Маркес. Сөз парқын білетін қарттың тәрбиесін көрген бала мектеп бітірмей жатып-ақ жазушы боламын деген. Мектеп журналына өлеңдер шығып тұрды. Ол әдебиетке келген ендігі жазушы әңгіменің тура атасының стилімен жазуы тиіс деп ойлайтын. Маркес бар жоғы 9 жасқа дейін ғана қазыналық қарттың тәрбиесін көрді. Кейін әке-шешесі оны қалаға алып кетті. Бірақ соның өзі бүкіл ғұмырына жететін азық еді. Әкесі оны заңның оқуына берген. Баласының бақуатты өмір кешкенін қаласа керек. Бірақ Габи қолы қалт етсе әңгіме өлең жазатын. Ол үшін мына жердің бетінде жазудан басқа шынайы ештеңе жоқ секілді көрінетін. Студенттік өмірдің екінші жылында-ақ журналистикаға ден қойып, жергілікті газетке жұмысқа кіреді. Ангола мен Кубадан, Вьетнамнан саяси репортаждар жазады. Журналистика жазушының тек жұмыс жасауына ғана көмектеспейді. Сөзбен үнемі байланыста ұстайды. Бастысы өмірмен, оқиғалармен байланыста боласың. Жазушы оқиғалармен, өмірмен, адамдармен байланысын үзген күні сөз өнерінен де алыстайды. Журналистикамен айналысу арқылы осы байланыста сақтап қаласың. Габриэль Гарсия Маркес. 1955 жылы Габриэльдің «Қураған жапырақ» деген атпен повесі басылып шығады. Жазды, сосын бірден баспагерлер оның повесін басып шығарды. Жоқ, олай болмады. Қураған жапырақ 7 жыл бойы өзінің жұлдызды сәтін күтіп жатты. Қартайған полковник жайындағы бұл шығарма жазушының өзіне ерекше ұнайтын. Жастық шақтағы асау мінез бен тасыған шабыттың арқасында бір деммен жазылып шыққан бұл еңбек қауырсын ғалам иесін азапқа салмаған еді. Әр сөйлемің үшін толғанып, әр әрбің үшін азаптанатын қиын кезең әлі алда.
Мені де үнемі жазу машинкасына отыру қинайды. Мен оған қарап қойып, арлы-берлі жүрем, телефонмен сөйлесем, газеттерге жармасам. Бұның барлығы уақытты созу, жазу машинкасымен жеке қалмау үшін ғана. Габриэль Гарсия Маркес. Осыдан кейін ол полковникке ешкімде хат жазбайды деген еңбегін шығарды. 1950 жылғы Колумбиядағы тарихи оқиғалардың бір ғана адамның тағдырына тигізген әсері. Соғыс жағдайындағы таным түсініктер мен құндылықтар. Маркестің қозғаған тақырыбы осы болатын. Ол соғысқа пафоспен емес, реалистік көзқараспен қарады. Тағы мұнысына Эрнест Хемингуэйдің шығармашылығы әсер еткенін ол ешқашан жасырған емес. Әсер етті демекші, адамзат әдебиетінің абызы Лев Толстойды да Гарсия пір тұтқан. Дегенмен, реалистік шығармалар арқылы әдебиетте жаңалық жасау мүмкін емес еді. Сондықтан жазушы 100 жылдық жалғыздықты жазарда тосын тәжірибелер жасауға кірісіп кетеді. Бұл әрекетіне сыншылар тылсым реализм деген ат қояды. 100 жылдық жалғыздық. Маркестің есімін әлемге әйгілі еткен шығарма. Тапжылмай отырып, 18 айдың ішінде жазып шыққан шығарма жайындағы идея жазушыға 20 жасында келген екен. Ал енді бір сұхбатында жазушы бұл еңбекті 17 жасымда бастап көргенім, әлім жетпеді деп ағынан жарылыпты. Жазушының балалық шағына өңіліп, өскен, өнген ортасына тоқталуымыздың себебі де осы болатын. Қалай дегенмен Нобель комитетінің сыйлығын алған дәл осы 100 жылдық жалғыздық Маркестің кемелденуін талап еткендей. Дәл осы еңбектен соң көркем шығармадағы жалғыздық сарыны әдебиеттанушылардың қызыға зерттейтін тақырыбына айналды. Ал Маркестің жалғыздығы сарын ғана емес, үлкен бір феномен еді. 100 жылдық жалғыздық ең тамаша роман. Пабло Неруда. 1965 жыл. Өзі айта беретін әлгі журналистиканы былай ысырып қойып, демалыс, сауық пен серуен деген ұғымның бәрін тәрк етіп, Маркес жазу машинасына отырады. Испания мен Латын Америка оқырмандарын былай қойғанда, мұхит асып басқа құндылықтағы кітап құмарларды таңдай қақтыратын бұл шығармада не құдірет бар? Ең алдымен жазушы демократия деген сөзден бетперде жасап, Маконда сияқты жерде тұратын халықтардың танымы мен түсінігін өзгерткісі келетін империализмдік пиғылға қаламмен қарсылық білдірді. Я, макондалықтардың да өз наным сенімі мен танымы бар. Мәселен, Урсула деген кейіпкерді алып қарайық. Шаруа қор адам. Бел жазбай, жеміш жидек теріп, жүзімдіктерді күтіп жүреді. Бірақ туған жермен атағы онысқа деген адалдығына қайран қаласың. Бір қарасаң, күйбең тірліктен басқаны ойламайтын, ғылым мен білімге мүлдем қызықпайтын, жердің дөңгелегі екенін айтсаң, көзі шарасынан шығып кете жаздап, соны айтқан адамды жынұрған деп қабылдайтын кейіпкер ғой. Бірақ Урсула осы мінезімен ерекше. Осы болмысымен жалғыз. Тура Урсула сияқты макондалықтарда оқшау еді. Бірақ сананы оторлау. Мәдениеттердің қақтығысуын тарихи үрдістен ешкім сызып тастаған жоқ. Қақтығыс дегеннен шығадау, Маркес шығармасын оқыған адам 1928 жылы Колумбияда болған банан дүрбелеңін еске түсірмеске амалы жоқ. Ия, кәрі жас демей мыңдаған жұмысшыны қырып салған америкалық компанияның жасаған дүрбелеңін колумбиялықтар ұмытпайды. Оқшау жатқан ел ой санасын оданға түсіргісі келмейді. Қас көйлікпен орнаған өркениеттің құны қанша? Біздің әдебиет тарихында тұңғыш рет Колумбия романы шын мәніндегі ұлттық, халықтық шығарма ретінде күллі адамзатқа ортақ рухани қазына қосылып отыр. Альваро Дельгадо, колумбиялық сыншы. Жазушы мистикалық сарынды да қолданады. Бұл әдіс қаламгерге өткір жазуға мүмкіндік береді. Урсула мен Хосе Бондия рухты кейіпкерлер. Маконда рухын өзгерту үшін ол жерге кім бармайды? Сығандар магнит көтеріп барады, діндарлар шіркеу салады. Оған азамат соғысы мен әлгіндегі банан дүрбелеңін тағы қосып қойыңыз. Түсінікті болу үшін былай қарастырып көрелік. Тура қазір
сіздің ой пайымыңызды өзгертуге барымды салсам, сіз құнды деп білген барлық түсініктерді жоққа шығарсам, әрине, сіз ондай адамды жек көре бастайсыз ғой. Бала кезден қалыптасқан сана болмысын ақтап қорғап алу сіздің адами борышыңыз ғой. Ендеше тура макондалықтар сияқты өз болмысы, бітімі бар басқа да халықтардың санасын отырлау саясаты да адамдыққа жат емес пе? Маркесті мұқты жазушы еткен идея осы. Әр адам, әр ұлт өзінше бір жалғыз ұғым. Ал адамзат тарихының өне бойы оқшау ойлайтындар мен дараларға қарсы шабуылдан тұрады. Бірақ Маконданың типылы шықты. Бір әулеттің шаңырағы ортасына түсті. Алдымен азып тозған жерге құрт құмырсқа қаптайды. Буэндиялар әулетінің ең соңғы ұрпағы қызыл құмырсқаға жем болады. Ал енді сұрақ, қызыл құмырсқа деген кімдер? Неге оның түсі қызыл? Астарлап жеткізудің шебері бұнысымен не айтпақ болды? Менің шабытқа қатысты концепциям тек еңбектенуге тәуелді. Расымен барлығы оңға басқанда шынымен де ерекше шабыттану болады. Магиялық бірдеңе бардай, біреу құлағыңа барлығын сыбырлап айтып тұрғандай күй кешесің. Бірақ бұл шығармашылық күй саған көшеде, төсекте жатқанда келмейді. Тек еңбектену барысында ғана осындай ахуал болуы мүмкін. Мұндай ахуал барысында ойлар еркін туады. Өзіңді бір ерекше ғажайып, санадан тыс жағдайда сезінесің. Шабыт деген осы жазуға берілу. Габриэль Гарсия Маркес. Маркестің «Патриархтың күзі» деген ұлы шығармасы бар. Әдебиетшілер осы еңбекті халықты езіп жаншитын тирандар жайындағы шығарма деп есептейді. Дегенмен осы кітапқа ден қойған оқырман шығарманың тілі жеңіл әрі тез оқылады деп бағалауы мүмкін. Ал жазушы шығармаларының ішіндегі ең азапты еңбек осы «Патриархтың күзі» екенін айтады. Бұл кітапты әрбір әріптен, сөзден жасап шығардым. Бұндай азаптың қайталанғанын қаламас дедім. Және бұлай боларын білдім де. Себебі бұл кітапта мен көптеген эксперименттерге бардым. Осылай жазып көргім келді. Габриэль Гарсия Маркес. Адамдар бір-біріне ұқсайды. Бірақ әр адам өзінше бір жалғыздық. Айталық патриархтың күзіндегі махаббат пен өлім, қаскөй пиғыл мен аярлық, құмарлық пен мансап қорлық қай елде жоқ? Тақты бергісі келмейтін, бірақ халықтың ықыласынан айырылып қалған билеуші ақтара қалсаңыз әр елдің тарихынан табыла кетеді. Аталмыш шығарманың ескірмейтіні, құнының түспейтіні содан. Кейбір деректерде бұл шығарманың прототипі Венесуэла президенті Маркос Перес Хименес екені көрсетіліпті. Мысал үшін, мен қазір диктатор туралы тарихты жазып жатырмын деп алып қарайық. Яғни, шамамен Латын Америкалық диктаторды. Бұл диктаторлықтың арғы тегіне 182 жыл болған. Және осы уақыт бойына ол билікте, тіпті өзіне биліктің қашан келгендігінде есінен шығарған. Аталмыш диктатор сиырлар қыдырыстайтындай залы бар үлкен сарайда шын мәнінде жападан жалғыз. Габриэль Гарсия Маркес. 1982 жылдың 1990 айында 100 жылдық жалғыздық үшін Маркеске Нобель сыйлығы берілді. Бұл оқиға колумбиялықтар үшін үлкен жаңалық еді. Оны ортаға құрметпен шақырғанда залдағылар Латын Америкасының жалғыздығын жазушы деп құрмет көрсетті. Марапаттан кейін де жазушыны қауырт жұмыс күтіп тұрған. Оның өмір тарихының нағашы жұртында басталғанын айтпап едік. Алғашында шешесі Луиза мен әкесі Габриэльдің шаңырақ көтеруіне әлгі полковник ата қарсы болған. Бір-біріне 100-ден астам хат жазып, әрең қауышқан осы бір оқиғаны жазушы оба кезіндегі махаббат деген еңбегінде көрсетеді. Бұл әлгі Нобель сыйлығын алғаннан кейін 1985 жылы жазып шыққан еңбегі болатын. Мен өмірде өзге ештеңеге де жарамайтынымды түсінгеннен соң жазушы болдым. Әкемнің жеке дәріханасы болды. Шын мәнінде ол менің фармацевт болғанымды қалады. Және ол қалауын уақыт өте келе ауыстырды. Габриэль Гарсия Маркес. Әдебиеттен бөлек Маркес кино әлемінде де қалам қуатын тексеріп көрген жазушы.
маркестанушылар жазушының 25 киноценарий жазып, оның 17-сіне кино түсірілгенін айтады. Жазушының Родриго деген ұлы кинорежиссер мамандығын таңдаған. Айтпақшы жазушы Мерседес Барча деген сұлумен 1958 жылы бас құрайды. Келесі жылы әлгі айтқан тұңғышыл Родриго дүниеге келеді. 1961 жылы жұбайлар Ақштың оңтүстік өңірін көру үшін саяхатқа шығады. Жазушы Фолкнерді пір тұтқан, сондықтан оңтүстік Американы аралау оның бала шақтағы арманы болатын. Латын Америка әдебиеті Фолкнерге қарыздар. Латын Америка әдебиетінің дүркіреуіне себепші болғандардың бірі де Фолкнер. Габриэль Гарсия Маркес. Балалық шақтағы арман демекші. Маркес Мерседесті алғаш көргенде 9 бен 11 жас шамасындағы мектеп оқушысы ғана еді. Мерседесте тура Габриэль сияқты дәріханашының қызы болатын. Фармацевт әкелерде бірін-бірі бұрыннан танитын. 1932 жылы қарашада дүниеге келген Мерседес пен жазушы 1941 жылы танысыпты. Маркес тез шешім қабылдайтын. Уақыт оздырмай қызға сөз салады. Жазып жүрген жырларымның барлығы сізге арналған екен. Мен осыны түсіндім. Менің әйелім болыңыз. Габриэль Гарсия Маркес. Мерседес арманшыл жігітті үнсіз ғана түсінетін. Көп ойланып отырмады. Әлі баламын ғой, бұныңыз қалай деп те қарсылық білдірмеді. Алдымен мектепті бітіріп алайын, содан кейінгі тағдырымды сіздің қолға тапсырамын. Мерседес Барча. Габриэль 100 жылдық жалғыздықты жазу үшін жұмыстан шығады. Енді бар ауыртпалық Мерседеске түседі. Жазушының жары Мехикода жалдап тұратын пәтерге ақша табуы керек. Күнделікті ас ауқатта жыратудың өзі қиынға соғады. Мерседес ет дүкенінен несиеге азық алады. Роман жазылып бітеді, бірақ баспаға беретін ақша жоқ. Тағы да Мерседес ақыл табады. Үйдегі тігін машинасы, үтік, шаш кептіретін секілді тұрмыстық заттарды сатады. Жанын шүберекке түйген жазушы жары жаратқаннан түкке тұрғысыз дүние боп қалмас екен деп тілейтін. Жоқ, ол күйеуінің түкке тұрғысыз кітап жазбайтынын біледі ғой. Бірақ оқырман қалай қабылдайды? Мәселе сонда. Жоқ, бұл роман Мерседестің күйеуін көзі тірі классикке айналдырды. Осылайша жазушының тұрмысы түзеліп, 1967 жылдан бастап ісі оңға басты. Жоқшылық пен байлықта да қаламгердің қасында жүрген Мерседестің осындай нар тәуекелге барған кезі көп. Оба кезіндегі махаббатты Мерседеске арнап жаздым. Ол осы қадамға лайық деді. Габриэль Гарсия Маркес. Жұбайлар екі ұл сүйді. Тұңғыш ұл туралы айттық. Ал екінші ұлы Гонсалода шығармашылықтан алыс емес, дизайнер мамандығын таңдапты. Журналистерге берген барлық сұхбатында жазушының жары: «Біз бір-бірімізге дауыс көтермек түгілі, біздің бір-бірімізге қабағымыз шытылып көрмепті» дегенді жиі айтатын. 2020 жылдың адамзатқа ауыр тигені белгілі. Сол жылдың тамызында Мерседес те қайтпас сапарға аттанды. Тірісінде Маркестің шығармашылығын насихаттауға арналған Foundation Cowo қорын құрып кетті. Ол соңғы тынысын тартқанша Маркестің шығармашылығын бөбектей аялап өтті. 2014 жыл сәуір айы. Колумбия халқы қара жамылды. Тұтас ел 3 күн бойы аза тұтты. Себебі 88 жастағы жазушы өмірден өтті. Ол 100 жылға жуық өзімен бірге жасаған жалғыздығын ала кетті. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез ноқта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы.